Батыс Қазақстан облыстық тарих және археология орталығының мамандары соңғы 15 жылдағы қазба жұмыстарының нәтижесі баяндалған кітап шығарды. Өңірде тас дәуірінен орта ғасырларға дейінгі артефактілер зерттеу тексерілді. 2002 жылдан бастап аймақта Батыс Қазақстанның тарих және археология мәселелері атты журнал шығып келеді. Әрі барлық тарихи ескерткіштердің маңызы арнайы жинақта топтастырылды. Ал үш тілде басылған Батыс Қазақстанның ерте көшпелілер атты кітап Европа тарихшыларының қызығушылығына ие болды. Тағы бір жетістік ол облыстың археологиялық картасының түзілуі. Сондай рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазір құлыптастар да жіті зерттеліп жатыр. Артефакты, которые мы еліміз бойынша бірінші боп осындай ауқымды жұмысты атқарып шықтық. 1693 археология ескерткішін енгіздік. Мұнда зертханалық сараптаудан енді өтуі тиіс артефактар ұсынылған. Лебедевка, Қырқоба, Тақсай, Жалпақтал, Жайық секілді жерлерде археологиялық жұмыстармен ғана емес, қалпына келтірумен де айналысамыз.